жұмысы жүргендерге қатысты бұл ресми тіркелгендері, ал тасада қалып жатқандары қаншама? Шынымен де, қазіргі қоғамдағы жұмыссыздардың нақты саны ма? Күзде өтетін халық санағы кезінде олардың көрсеткіші артпаса азаймас анық. Екі қолға бір күректен таппай жүрген жандардың шынайы көрінісін сол кезде білінер. Айтпақша, халық санаға кейінге шегерілмейтін болды. Пандемияға қарамастан биыл күзде өтеді, ал оған бұрынғыдай ұстаздар қауымы тартылмайды. Бұл жолға есеп қисап екі әдіспен жүргізіледі, бірі онлайн, екіншісі дәстүрлі форматта, яғни үйді аралау арқылы. Ал халық санының 19 миллионға жеткенін күні кеше президенттің өзі жариялағанын ескерсек, оның үстіне барлығы цифрландырылып жатқанда, әрі эпидахуал нашарлап тұрған тұста, адамдарды қайта түгендеудің не керегі бар деген заңды сұрақ туындайды. Бұл сауал тек мен емес, әріптесім Гүлжайна Өмірбековті де толғандырып отыр. Осыған қатысты бар білген өзінен сұрап білейік, ол дәл қазір бізбен тікелей байланыста. Гүлжайна, сонымен осы халық санаға не үшін қажет болып қалды? Кеш жарық. Кеш жарық, Қайырбек. Халық санағын өткізу тек оның санын білдіруді көздемейді. Ұлттық статистика бюросының басшысының айтуынша, бұл іс-шара кезінде алынған деректерді экономикалық және әлеуметтік бағдарламаларды әзірлеу, жұмыспен қамту саласындағы мемлекеттік саясатты нақтылау үшін пайдаланылады. Осы мақсатта азаматтарға 100-ге жуық сұрақ қойылады. Мүгедектікке байланысты сұрақтар қосылып отыр, дінге байланысты сұрақ қойылып отыр, тіл білу, тілді, қандай тілді білу туралы жоспары қандай, және миграцияға байланысты сұрақтар толықтырылды. Мысалға, сыртқа, шетелге көшуге жоспарыңыз бар ма деген сұрақ қосылды. Бұл жолғы санақ екі әдіспен жүргізіледі. Біріншісі онлайн. Ол 1 қыркүйекте басталып, 15 қазанға дейін жалғасады. Ал екіншісі дәстүрлі форматта, яғни үйді аралау арқылы. Ол қазанның бірі басталып, 30-ы аяқталады. Оған 32300 адам жұмылдырылады. Әр қайсысы 833 адамды санақтан өткізуі керек. Ол үшін оларға 109000 теңге еңбекақы төленеді. 32 мың азаматтың ешқайсысы педагог емес, неге десеңіз, біз арнайы педагогтарды жұмысқа тарту көзделмеген, бірақ ол педагог жұмысында бос болса, немесе жаңағы еңбек демалысы кезінде болса, ол халық санағын өткізуге қатысуға, және де сол үшін еңбек ақы алуға тартыла алады. Заңмен ол шектелмеген, бірақ арнайы бюджеттік мекемелердің қызметкерлерін біз тартпайтын боламыз. Биыл халық санағына 9,1 миллиард теңге жұмсалады деп жоспарланған. Оның 3,5 миллиарды игерілді. Ал бұған дейінгі 2009-да өткен санақта қазынадан бөлінген 6,5 миллиард теңге талан-таражға түскені көпшіліктің есінде. Сол кезде статистика агенттігінің төрайымы Анар Мишімбаева бастаған топ темір тордың ар жағынан бірақ шыққаны ел есінде. Енді бұл жолғы санақ дұрыс жүргізіліп, қазына қаржысы талан-таражға түспей, өз жөнімен жұмсалады деп үміттенеміз. Қайырбек, мендегі бар ақпараттар легі осындай, сөз кезегі өзіңде. Гүлжайна, ойымызда, үмітімізде бір жерден шықты. Рахмет, еске салайын, бізбен байланысты болған Гүлжайна Өмірбек.